Ахын Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері Ақшта Бақтыгереева 75 жаста. Көрнекті қаламгердің мерейтойы биыл облыс көлемінде ғана емес, республикалық деңгейде атап өтіледі. Бүгін ақынның туған өлкесі Теректіде алғаш рет облыстық Ақшта оқулары ұйымдастырылды. Үш кезеңді қамтыған шығармашылық байқауда қала мен әрі ауданның мектеп оқушылары қабілеттерін сынады. Ақжайықтың ақшығаласы атанған ақын қазақ әдебиетін шоқтығы биік шығармалармен байытты. Том-том еңбектері қалың оқырманның жүрегінен орын алды. Қаламгер әсіресе қазақы болмыс, отбасы, қыз тәрбиесі тақырыптарын кеңінен қамтыды. Мерейтой қарсаңында Ақжайық орта мектебінде ақын атындағы дәріс сыныбы ашылды. Мұнда көрнекті қаламгердің кітаптары, естелік суреттері қойылған. Сыныпта әрі Ақжайықтың ақшығаласы туралы әдебиетшілердің пікірі мен жас ақындардың арнау өлеңдерін оқуға болады. Кейін білім ордасында алғаш рет облыстық Ақшта оқуларының шымылдығы түрілді. Теректіліктер желес ақынына құрмет ретінде бабадан қалған байырғы дәстүрмен камзол кигізіп ақжаулық жапты. Сендердің іштеріңде қазақтың сөзінің қасиетін түсінетіндер өссе, сендердің іштеріңде өз ұлтын сүйетіндер, Жайықты менше сүйетіндер өссе, мен соны мен бақыттымын, мен соны көргеніме бақыттымын, сендердің өлең түсінгендеріңе бақыттымын. Өлең түсіну кез келгенде де бұйырмаған бақытым. Өлеңді түсіне білудің өз бақыт айналайында. Әдеби байқау бұған дейін аудан көлемінде өткізіліп келген еді. Биыл қала мен әр ауданнан ойы ұшқыр оқушылар қатысып, жарыстың жағрафиясы кеңейді. Сайыс ақынның өлеңдерін мәнерлеп оқу, шығармашылығы жөнінде эссе жазу және арнау өлең шығару кезеңдерін қамтыды. Мәнерлеп оқуда өлеңнің көптігіне байланысты және мәнеріне барлығына да көңіл аударылады. Оқушылар өздерінің алып келген өлеңдерінің тізімін Әділқазы алқасына ұсынады. Сол тізім бойынша Әділқазылар сұрайды, сол өлеңді оқушы оқиды. Ақшта Бақтыгереева оқуларының сөз өнері бойынша, яғни мәнерлеп оқу бағытында қатысып жатырмын. Мен Ақшта Бақтыгереевінің 60-қа жоқ өлең жаттадым. Сайыста мен Ақшта Бақтыгереева өзіме ұнаған, яғни ана жүрек атты, өзімнің жүрегім қалаған өлеңімді айттым. Одан кейін Қазылар алқасы өзі, яғни мен жаттаған өлеңдерім бойынша саралап 5 өлеңді қойды. Соларды айтып бердім. Жарыс қорытындысы бойынша жас ақындар мүшәйрасында бас жүлдені жаңа қалалық ізбасар бақыты иеленсе, көркемсіз оқудан тағы бір жаңа қалалықтарын Нұрсұлтан Құрмашев жеңімпаз атанды. Ал эссе жазу кезеңінде қаратөбелік көгерім Гүлмайра Ерғожина үздік деп танылды. Еркебұлан Самадияров, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.